Шетелдік женгейтайлар өз қылмысық әрекеттерін Атырау облысында да жүргізуді әдетке айналдырған. Жергілікті тәртіп сақшылары қыздарды жүзекшілікпен айналысуға мәжбүрлеп келген шетелдік әйелдің қылмысық әрекетін әшкерледі. Көрші елдің тұрғыны Өзбекстан мен Қазақстан құқық қорғау органдары арасында қылмыскерлерді бірлесіп іздеу жөніндегі келісім шеңберінде құрықталды. Қамауға алынған өзбекстандық 34 жастағы әйел өз жерлестерін Қазақстанда жұмысқа орналастырамын деп алдап, әбден сенімдеріне кірген соң шекара асып отыр. Ал ондай аңқау жандарды шетелде жұмыс емес, жүзекшілік күтіп тұрды. Адам саудасы оның үстіне әйелдерді жүзекшілікке мәжбүрлеген қылмыскер. Мұндай әрекетін 2010 жылдан бері қапысыз жүзеге асырып келген. Бұл күдікті 5 азаматшаны алдаған. Оларды біздің елімізге әкеліп, төлқұжаттарын бермей күштеп, жүзекшілікпен айналысуға мәжбүрлеген анықталып, Өзбекстан Республикасының қылмыстық кодексінің 135-ші адам саудасы және 223-ші заңсыз шетелге шығу баптарыменен бұған қатысты қылмыстық іс көтерілген. Қазіргі кезде бұл қылмыскер Атырау облысы аумағынан ұсталып, Атырау қалалық ішкі істер басқармасының уақытша оқшаулау орнына қамауға алынды.